Достар, бізде керемет ауа райы болып тұрған кезінде үлкен қақпаға, үлкен поляда керемет пенальти челлендж болады. Екі командаға бөлінеміз. Ұтып алған команда 100 мың теңге ұтады. Екіге бөлінеміз, давай ортадан. Функ. Бірінші команда бізде Зефрикс, Тимомар, Даро және де Нұрас. Екінші командада Бикул, Тура және де Майк Миллер және де мен, достар. Осы бір команда ана командаға қарсы жесткая заруба болады. Бізде үш раундтан тұрады. Бірінші раундта бірге бір пенальти салу, бірақ қақпашы артына қарап тұрады. Екіншісі бізде бүкіл команда воротада тұрады, соған гол салу керек. Үшінші раундта бізде көзді жұмып пенальти гол салу керек. Жалпы бүгін өте қызықты, күлкілі пенальти челлендж болады. Сондықтан видеоға лайктарыңды басыңдар. Біз бастаймыз. Ал бізде бірінші раундты бастайтын сендердің қақпашыларың Даро. Даро осылай арқасына қарап тұрады. Ал бізден ең бірінші Тұрар добын домалатып жіберетін болады бір шетке. Қарсылас команда өзінің қақпашына оңға, солға және кішкене оңға деп информация беріп отырады. Достар, бізде қазір бірінші удар. Кеттік ал. Мынандай ғой, точно. Оңға, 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 оңға. До конца, до конца, до конца, до конца. Baby girl, love my vibe and I like it too. No rules. Vamos! Ал бізде Даро Тураның ударын қайтарып қалды. Енді бізде ответка Дародан. Жанға қарай кел, жанға қарай. Жанға қарай. Стоп, стоп, стоп. Да, да. Давай. Миллер, Миллер, Миллер. Оңға, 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 оңға. Соңғы момент түк дейді. Бізде бірақ гол, мыналарда ноль гол жоқ. Неге? Көтін тасқа еге. Трейдинг сізге қиын болып көріне ме? Барлық нюанстарды бірден түсіну оңай емес, бірақ дұрыс платформаны таңдасаңыз, бәрі әлдеқайда жеңілдейді. Амаркетс инвестиция әлеміне кіруді жеңілдететін платформа. Сізге жүздеген сауда құралдары қолжетімді. Валюта, акциялар, криптовалюталар, шикізат тауарлары. Мұнда жайлы сауда жасау үшін барлық мүмкіндік бар. Ыңғайлы интерфейс, жылдам мәлімелер, төмен спредтер және тіпті тегін аналитика. Осындай брокермен сауда жасаудың өзі қызықты. А Markets платформасы дәл қазір сіздерге 200 мың долларлық ұтыс ойынын ойнатып жатыр. Қазір барлық условиясын айтып кетемін. Қатысу үшін небәрі 500 доллардан бастап счет ашып, оны толықтырып, жеке кабинетке өз қатысуыңызды растау керек. Одан кейін толықтырылған сомаға купон алып, бір лот көлемінде сауда жасағаннан кейін купон автоматты түрде ұтыс ойынына қатысады. Жүзден астам Apple құрылғыларымен және басты жүлде жаңа Porsche Cayenne сізді күтіп тұр. Күшті брокермен сауданы бастап, жүздеген мың доллардың жүлделерін ұтып алғыңыз келе ме? Онда дәл қазір Алтыбақан промокодын тіркеңіз. Амаркетс қаржы әлеміне апаратын жол. Бұл удар басқалардан ерекше. Давай ал. Майк Миллердің кезегі. Давай, Миллер. Жайрақ. Солға, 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 солға. Еще, еще, еще. Бұрышқа кіріп кетті ғой. Точечный болды ғой, точечный. Бильярдный удар ғой, бильярдный. Кім тұр сендерде воротада? Ема, Зефрикс тұр, құрметті достар. Зеприк. Дұрыстап айтыңдар енді, ема. Мен сол аяқпен теуіп отырмын. Е, қумашы, оң аяқпен теп. Е, көріп қойды. Е, жоқ, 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 жоқ. Ей, көрді да теуіп жіберді әшейін. Сондай ма? Иә. Жаман бар ғой. Былай қарай келатыр. Ұятсыз бар ғой, Қарашы, ұятсыз. брат. Былай келатыр, иә, енді былай тіреймін ғой. Болмайды олай, болмайды. Достар, Зефрикс гол өткізіп алды негізі. Просто допты көрді да, о деді да, бүйтіп бір тепкен ғой шетке қарай. Так, достар, кезек менде. Басталды ма? Ал, Бека. Орта, орта, сәл солға, солға, солға. Е, болмайды, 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 болмайды. Қатты кетті, брат, бұл. Негізі қатты кетті. Ал кезекте бізде Нони. Кезекте мен соңғы. Кетті ал. Солға, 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 солға. Солға, стоп, стоп, стоп. А, солға! Оңға, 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 до конца. Өте жай кетті доп. Өте жай кетті доп. Ал достар, бірінші раунд өте қызықты және де күлкілі болды. Қай удар сендерге қаттырақ ұнады, соны комментарийге жазыңдар. Бізде екінші раунд, екінші раундта бір команда полностью бүкіл ойыншы воротаға тұрады. Бір-бірден қарсылас команда теуіп шығады. Міне достар, бастап жатырмыз. Біздің команда төртеуміз де тұрамыз. Тұрар, мен, Бикул, Майк Миллер. Аналар бір-бірден тебеді. Енді төрт қақпақшыға қарсы сала алмайды деп ойлаймын мен, ә? Надеемся енді. Мәссаған, төрт қақпашы қалай болады екен? Максимально біз мықты болуға тырысамыз енді. Әркім өзінің позициясын максимально ұстау. Ана квадрат мен. Бисмилля, удармен тебемін мен, амал жоқ. Төрт вратарь. Дарау, бас десең гол. Жеткізбейді екен, а? Жеткізбейтіні өзі деген осы ғой. Таусаған ұшына тиіп кетті, блин, еще. Иә, мен я типа перекладинаға тиеді деп ойладым да, қолымды жай көтергенмін ғой, әшейін бүйтіп. Негізі бүйтіп қатты көтеру керек еді қолымды ше. Бүйтіп тұрды да еще. Удармен теу керек қой. Төрт адамға қалай 400-қа теуесің? Давай. Брат, брат, брат. Брат. Зефрикс жақ слабый, қара. Зефрикс жақта көп жер ашық. Кеттік. Не болды, не болды? Ей, мынандай крысаларды көрген жоқпын мен өмірімде. Мен Беколға айтамын ғой. Зефрикс жақ әлсіз деймін да. Зефрикс жақ ашық, көп областьта ашық тұр деймін да, сяқа теп деймін ғой. И сендер ауысып кетесіңдер да, Тима тұрып алады сяқа барып. Ё-моё! Ё! Жеге, жегізіп жіберді бізге. Мойындау керек, жегіз. По идее, бізге Тима айтты. Нұрас жаққа тебеді, Эля мен Нұрас ауысамыз. Ауысамыз деп па? Но, жалпы политика сработала. Но, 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 но. Сен жүгіресің да, мен теуіп жіберемін. Давай, давай, сол самық жасай салайын ба? Е, төртеуміз жүгіреміз да, төртеуміз. Жоқ, қара, төртеуміз жүреміз да, бірақ үшінші адам мен жүгіремін, мен тебемін. Вот, вот, Бәрі бук, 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 ей, мен тебемін. А, тогда үшеуміз. Зефрикс өтіп кетеді да, и мен өтіп кетемін, Нұрас тебеді. Все, все, все. Біз бір бұрышта тұрамыз осылай. Сол ғой. Зефрикс па дейін жатқан. Ой, Зефрикс па? Қаш, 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 қаш. Зефрикс па? Қаш. Өздері гол салғандай, ана жиып қалғандардан хабар жоқ. Давай, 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 давай. Зефрикс! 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 Ты уже набегай, уже набегай. Алдаймын деп ойладым а бұл, а? Чё-то. Бұны барата деп ойладыңдар ма? Біреке мен өткізіп алсам не істейтін мені? Задумка жақсы негізі, молодец. Задумка жақсы негізі. Тура жаңа жағып тиік та. Билер тепсін бір. А? Билер тепсін бір. Дәл жағдай ма? Мен үшінші болып тұрайын, сен болып тұр. А, бүйтейік та. Бірінші Жоқ, жоқ. Иә, сен өтесің, сен екінші тұрасың, сен соңында тұрасың, сен тебеді деп ойлайды. Екеуің өтеді деп ойлайды. Түсіндіңдер ма? Екінші тебеді. Мынау өтеді, сен келе жатасың, сен де өтеді деп ойлайды. Мынау тебеді деп ойлайды. Сол кезде нұқып жібересің өзің. Сен де тұрасың ғой үшінші. Мен түсіремін мен. түсіресің. Иә. Сен типа артынан тебетін сияқты жүгіресің. Мыналардың тұрыстарына қарашы, ё-моё. Примерно сендерге тебейін деп атқанда құмырсқалар сияқты шашылып бүйтіп шатыстырайын деп тұрсыңдар ғой, примерно. Мына тұрсын қарасana, хайуанның тұрсын қарасana. Человек паук сияқты тұр ғой. О, самурай болып тұр ғой. Давай. Бізде де домашний заготовка бар бізде де. Давай, давай, Миллер. Жаңағы жеген Бекул өтеді, Миллер тебеді, сен артынан жүгіресің. Кеттік па? Айдай! Былай ғой, былай ғой, Нони, Нони алды да былай готовить етеді. Өтті бір екен сен тактикамыз, иә. Кеттік, біз тұрамыз. Жоқ, олар. Может, Тима теп, Тима тебеді деп ойлаймын. Давай, Тима тепсін. Тима бәрі былай тепсе де гол салып тастайды ғой осы Тима. Мен сапарым саламын, Онда тактика қалай? Одан тағы Сен тепші. Істейсің ба? Красава, красава! Nice, nice, nice. Қорқпаңдаршы, қорқпаңдаршы. Қорқпаңдаршы дейді да, бүйтіп көзбен допты өйтіп саламын. Доп шығарып салды ма? Доп шығарып салмайды. Пацаны. Бізде қайтаратын, құрметті достар, Тұрар маған сеніп қалды, мен Тұрарға сеніп қалдым. И бір бірімізден қорқып кеттік, типа соқтығысып қаламыз деп ше. Қараңдар, вообще айтайық. Мысалы, қазір сен жүгіріп жатасың да, тоқтап қаласың ғой. А біз булкасын расслаблять етті, ой, теппейтін болды дейді, анау GoPro-мен келеді. Быр теуіп GoPro. GoPro-мен тебеді, в общем, Тұрар. Идея. Идеальный. Екеуің тұрасыңдар. Мен жүгіріп бара жатқанда ашыласыңдар ғой. Сен резко ашылып жүгіріп барып GoPro-ны алып қаласың да қолынан ше. Сен жүгіріп барып тебесің. Давай. А мен істеймін, мен істеймін, оны мен істеймін, давай. Давай. Дайынсың ба? Дайынсың ғой. Тұрар камераны ұстап теуіп жоқ. Екі. Тұрар қара, камераны ұстап теуіп. Ей, йо, аяғы ауырып тұр ғой мынаның, аяғы ауырып тұр ғой. Камераны ұстап теуіп. Мен ұстап тұрмын камераны. Тұрар камераны ұстап тұрып тебеді. Болмай қалды, аяғым ауырып жатыр. Жоқ, былай ғой, короче, типа үшеуміз ақылдасып тұрамыз, Тима теуіп жүреді тупо. Ол тебем деп Біз мына жаққа Что-то есть, да? Бірақ Ол дайын ол дайын болмайды. Ол дайын болмай. Е, жиги бүйтейікші, просто қарашы, қарашы. Нұрас ұстап тұрады ғой, иә. Просто біз мына жерінде тұрайықшы екі жерде осылай. Е, идея, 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 бол, бол, бол. Е, жаңа Нұрастың идея, кайф, идея, кайф. Нұрастың идеясы, кайф. Тоқта, камерамен түсіру керек қой. Жоқ, түсіре салшы, түсіре сал. Түсіре сал. Түсіре сал. Эй, если не сможешь прицелиться? Нормально? Нормально тұр па? Қара, қарап ал, қарап ал. Е, дайынсыңдар ма? Бол, дайын болыңдар. Мен Дайын емес, айтпаңдар. Бір, екі. Е, дайынсыңдар ма? Бір, екі, үш. Бір іләкар достарың бар ма? Іләкар бір анемияда өмір қисайып жүреді. Хорош! Yes! Гол! Vamos! Красава! Бізде үш гол, уже Анар қазір нони салатын болса, по-любому 3-2 біз ұтамыз. Че, лежим? Нони бар күшпен. Ой, сила! Изи ғой, изи ғой, көрдіңдер ма? Изи ғой. Ей, жігіттер, тыңдаңдар, ей. Ал, достар, екінші челленджімізді аяқтадық. Екінші челленджде біздің қарсылас команда жеңіске жетті. 3-2 есебімен. Ал енді бізде үшінші челлендж, ол қандай? Көз жұму пенальти. Бірінші қарап ал да басыңа ки. Құрметті достар, біз мына пенальтиден тебейін деп жатқан жоқпыз, сәл жақынырақ, өйткені көзді жұмып тебу ол өте қиын нәрсе. Давай, ки басыңа. Ал, бисмилля дейміз да. Көзің жұмасың, жүгіресің, давай. Қайтарып қалдың ба? Ема, анау жақсы істепті бір екен. Ема. Есептедім ғой мен, біраз есептедім. Нұрасқа тебесің. Давай. Давай, давай. До конца жап, брат. Ұмытып қалып ба? Е, қазір бір көрейін. Нұрас, дайынсың ба? Все, Джеги, кеттік па? Давай. Дайынсыздар ма? Кеттік. Дайынбыз. Ема. Қайда шешең? Қайда? Так, олай болса, қазір енді бір рет қарап аламыз. Доп ориентир. Дайынбыз. Нони, держи. Ол любой жаққа теуі мүмкін. Йоп, тегіді. Тима жақсы, бірақ. Бәрі нормально теуіп, менікі тимегенше жалғыз. Нони, дайынсың ба? Жігіттер, дайын болсаң айт. Тима, вытащишь. Мә! Vamos! Доп кетті. Ой, ана басыңа кигенде деген доп түгілі сен дейтін. Мен ба? Өмірді ұмытып қаласың ғой. Зефрикс. Жүгіру керек па, брат? Так, дайынмын ба? Дайынмын ба деген қалай кетті? Былай тұрыңдар ал. Ема, Дайынсың ба? Бек, давай. Бикул кезет! Бека, қайтар. Бека. Бека, давай! Зефрикс! Жоқ. Қалай кетті? Аспанға кетті. Көрінбейді ғой. Қарап ал, давай. Давай. Давай, Бека, Бека, давай, давай. Давай, Бека. Еба, вообще допты ұмытып қалдым. Допты ұмытып қалдым. Бір, екі, үш. Бикул киізі. Киесіңдер ғой, шақтарын ұмытып қаласыңдар ғой. Тима, Нони, тұрыңдар. Мынаны салсаң, осы раунд біздікі. Ойлашы. Бүкіл ответственность сенде. 1, 2, 3. Ата, сен воротаға тигіздің. Иә. Хотя бы воротаға ұшты. Енді көзін жұмып тұрған адамның ударын қайтара алмасаң, вдвойне вообще мал боласың. Все, кеттік па? Дайынсың ба? Давай, Дара. Саған сен тұр, сен саған байланысты. Перекладина, брат. Мынандай английский қара, дік-дік еткізеді, бірақ сыртқа кетіп қалады. Ё-моё. Жер теуіп жібердім. Жер Теуіп жібердім. Не, аяғым ауырып жатыр уже. Ё-моё. Жер теуіп жіберді. Біз жедік, біз жедік. Ал бізде теңбе-тең. Нәтиже бірінші раунд ничья, 2 сендер, 3 біздер. Не істейміз енді? Қалай шешеміз, жігіттер? 50 мыңнан бөлсекші. Постоянно любой челленджде Или 2-2 бола берсін. теңбе-тең болғанда анықтау үшін біз постоянно классика пенальти тепсеміз ғой. Дәл өзі. Иә, сол дұрыс қой. Тима, ұстасаң монстр бургер ат. Миллер Кетті. Миллер. Миллер, давай. Ай! Брат! Ортаға теппе дедім ғой, ортаға теппе дедім ғой. Әше шетке тепсең гол ғой, прикинь. Шетке әшейін тепсең гол ғой. Тима вообще секірген жоқ қой, ойлашы. Қазір гол саламын. Хороший. Девятка салып тастайыншы ба? 1, 2, 3. Е, Нұрасыл! Айттым ба, гол дедім ба, гол ғой. Әдемі удар жақсы болды. Иә, пенальти рандом енді. Сен таба алмайсың оны, никак қайқа баратын. Шанс бар әлі. Есеп 1-0, бірақ бізде әлі де мүмкіндік бар. Ал, Бека. Сен салмасаң енді вообще шанс өте азаяды. Давай. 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 А, Бека, зачем? Айтып жатырмын ғой, брат. Брат, Тима вообще мына жаққа кетіп қалды. Ашық вратарь әшейін. Ал достар, кезек менде, пенальтиді мен тебетін боламын, но неге қазір барымша енді гол салуға тырысамын. Салшы, братан, мә ана Бикулда. Айтып тұрсам да аспанға тепкен ғой. У него нога болит. Гол. Шок! Міне, осылай, осылай міне. Көрдің ба? Үйрен, Бека, үйрен. Спокойно, спокойно. Мен де ошибканы мойындаймын, жігіттер. Мойындайсың ба? Комментаторлар сені кінәлайды. Ұтылып қалсақ білесің ба? Біз ұтылсақ, Бека, қара. Бүгінгі видеода біз ұтылсақ, сен ғана кінәлісің. Неге? Салдым, достар, айтшы. Өйткені сен салмадың пенальти жаңа. Алды, алды, салғандар. Ол есептелмейді ол. Қарашы маған. Нұқа. Блин, дәл таптың ғой сен. Екеуміз салмадық қой, мә. Мынандай ғой, мынаны Мессидің бүйтіп ұстайсың ғой, нелер тұрады. У, у деймін, Айшус бүйтіп барып. Манекен сияқты болып тұр. Бізде Нони тебеді қазір, Нони не айтасың? Соңғы удар ештеңе Тима, шешпейді. Тима. А, да, біз уже ұттық қой, ә? Біз уже ұтқан екенбіз ғой. Достойный, достойный, мынау. Осылай ғой міне. Бірақ енді Бізге бере салыңдар енді победаны. Бұл гол екі голдың несін ұстап тұр ғой, весін, ә? Менде дейін ғой, братан. Мен салды ғой. Мен көзім жұмып салып пенальти, братан. Көзімді ашып тастайын, ол салып. А, бірақ сенің голың арқасында үшінші раундқа ұттық қой біз, ә? Бірақ мынандай нәрсе бар да. Сен сол үшінші раундты алып бергеніңді мынаумен құртып жібердің ғой. Давай, бізде Эля тебеді последний, бұл енді Я по-любому думаю, ұтты. да, это ничего не решает, но я уверен на 102%, что я забил. Аны. Ал достар, бізде видео аяқталды. Жеңімпаз қарсылас команда. Міне, Даро, Тима, Зефрик және де Нұрас. 100 мың теңге қашан бересіңдер? 100 мың теңгені сендердің каспилеріңе жіберуге қазір қорқамыз, налог. Сондықтан Наличка ма, наличка ма? Иә, наличка Нал береміз. бересіңдер, нал. Иә, сол достар. Келесі челленджде көріскенше. Йоу!